мұса спортпен 3 жасынан бастап шұғылданады. Үнемі турникке тартылып, түрлі жаттығулар жасайды. Сабақтан тыс уақытын спортқа арнайды. Телефон, теледидар қарауға 1 сағат қана жұмсайды. Оның өзінде стрит воркаутпен айналысатын үздік спортшылардың бейнероликтерін қарайды. Мен мектептен келгесін, мен жатамда ұқтайым, сосын 1 сағат мультикті қарамда, сосын сабақ істеймін, сосын спортпен аджимайын істеймін, подтягивайын істеймін, трюктарды, турникті істеймін, қалған сағатымда. Бұған асық атпаған балаға спорттың бұл түрмен кәсіби түрде айналысуға әлі ерте. Сондықтан Мұсаны әкесі арнайы жаттығу залына апарып жүр. Мұсаның арманы асқақ, ал әкесі баласының болашағына үлкен үмітпен қарайды. Дзюдодан профессионалды 10 жастан алады екен, сол 10 жасқа дейін әлі біз осы стрит воркаутта боламыз. 10 жастан бастап біз дзюдоға барамыз. Мұсаның өзінің несі жалпы арманы олимпиада, дүркін 4 рет олимпиада чемпионы болып және жарты ақшаларын Африка балдарына жібергісі келеді. Жетімдерге, жесімдерге сондай көмектескісі келеді. Стрит воркаутпен айналысатын балалар арасындағы әлемдік рекорд Украинада орнатылыпты. Ал Мұса оны келесі жылы Ақтөбеде өтетін жарыста өзгертуді көздейді. Мұса жаттығу залында мұндай трюктардың бірнеше түрін көрсетеді. Тіпті бейнероликтерден қайталап, үйреніп, өз бетінше жаттығуға тырысады. Кейбір ересектер жасай алмайтын дене қимылдарының өзін әп сәтте үйреніп алады екен. Батыл баланың ендігі арманы әлемдік рекордты жаңартып, дүние жүзін мойындату. Райгүл Еншбай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.